Қайырлы күн баршаңызға, менің тоқыма каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін Крутюкпен осындай сәнді балалар кедейін тоқитын боламыз. Ол үшін бізге крючок, менде екінші номерлі крючок, және жіп, менде иран жіптер, ақ түсті, мята, және қара түсті жіптер керек болады. Ең бірінші біз кедейдің табанынан бастап тоқитын боламыз. Менде табан 11,5 сантиметр болып шықты. 18 воздушный петлядан бастадым. Мен кедейдің бірінші парын тоқып қойдым. Осы видеода сіздермен бірге екінші парын тоқып үйренетін боламыз. Осындай сәнді әдемі жылы балалар кедейін тоқып үйренеміз. Ең бірінші воздушный петлядан бастаймыз, ақ жіптен. Воздушная петля қалай тоқу керектігі менің YouTube каналымда толық мастер-классы бар. Бірінші петлямызды іліп алдық. Енді 18 воздушная петля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Міне. Осындай етіп алдық. Енді бірінші қатар тоқу үшін бізге 3 воздушный петля көтеру керек. Мына жерден былайынан ұстап тұрасыз қолыңызбен. 1, 2, 3. 3 воздушный петля көтердіңіз. Енді біз бірінші қатар бізде столбик сынай кетім. Крючокқа іліп аламыз. Жаңағы ұстап тұрған жердегі петляның бір ғана петлясын осылайынан іліп алып, жұмыс жіпті шығарып, столбик сынай кетім тоқимыз. Бізде 18 воздушная петля бар. Біреуіне тоқып қойдым, бір столбик сынай кетім. Енді біз 16 столбик сынай кетім тоқып шығамыз. Тек қана бір ғана жағына. Міне, бізде воздушная петляның екі жағы бар. 1, 2. Соның бір ғана петлясынан столбик сынай кетім тоқып шығамыз. 17. 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 17-ші петляны. Міне мен 17-ші столбик снакедам тоқиын деп жатырмын. 17. Бізде мына жерде біреу қалды, бір воздушная петля. Оған біз столбик снакедамның 6-ын тоқимыз. Бір воздушная петляға. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бұл бізге мына жаққа айналып, мына қатарға өтуімізге осындай алтау тоқуымыз керек. Сонда біз андай домалақтап мына жағына қарай өтетін боламыз. Бір воздушный петляға алтауын тоқып болғаннан кейін келесі бетін тоқитын боламыз. 16 столбик снакедам тоқып шығуымыз керек. Міне бірінші петля. Бір ғана петлядан іліп алып отырасыздар крючокты. 1, міне 2, 1-1 петлядан ғана осындай іліп аласыздар. Іліп алып, столбик снакедам. Столбик снакедам қалай тоқу керектігі де менің YouTube каналымда мастер-классы бар.
мына шетіне жеткенге дейін 16 болу керек, мына жерден бастағанда 6-дан кейін 16 столбик снакиді мына жаққа дейін тоқып шығамыз. Міне мен 16-сына келдім, столбик снакиді. Бізде мына жерде тағы да бір петля қалады. Осыған біз осы біреуіне 5 столбик снакиді тоқитын боламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Мына жақта жаңа біз 3 воздушный петлямен көтердік, соның үшіншісіне крючокты кіргізіп, мына жұмыс жіпті шығарып, бірден мына крючокқа өткізіп, қатарды аяқтаймыз. Соединительный петлямен. Міне, бізде бірінші қатар аяқталды. Енді екінші қатарға өту үшін бір воздушный петля көтереміз. Келесі, мына бұл жерде уже мына петля қарасаңыздар, екеу. Бір, екі, осы екеуінен бірдей өткіземіз. Бір ғана петлядан емес, екеуінен бірдей крючокты өткізіп, столбик снакиді тоқитын боламыз. Бірінші, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. 10 столбик без накида тоқыдық. Енді бір полу столбик тоқимыз. Ол үшін крючокты іліп аламыз осылайынан. Келесі петлядан өткізіп, жұмыс жіпті шығарып, үшеуін бірдей өткіземіз. Міне, бізде полу столбик шықты. Келесі енді бізде 6 столбик с накидом тоқуымыз керек. 1 2 3 4 5 6 Бағана мына жерге біз бір тесікке 6-тау тоқығанбыз. Енді осыны біз 12 қылуымыз керек. Сол үшін біз әр бір петляға мынандай жерге 2 столбик снакиді тоқимыз. Міне, бірінші столбик снакиді, тура сол жерге қайтадан екіншісін тоқимыз. Осылай 6-тау тоқыған кезде біздің 6-тауымыз 12 болып көбейеді. Сонда мынандай әдемі круг шығады. Біреуін тоқыдық, екіншісіне бірінші столбик снакидім, екінші столбик снакидім. Екеуін тоқыдық, осылай 6-тау тоқимыз. Үшіншісі. Төртіншісі. Бесіншісі. Не, соңғы 6-сы. Бір петляға 2 столбик снакиді тоқимыз. Енді келесіне 6 столбик снакиді тоқимыз. Бағана мына жақта 6-тау тоқыдық қой, мына жаққа да 6-тау тоқимыз. Біріншісі, екінші столбик снакиді, үшінші, төрт, бес, алты. Енді полу столбик, бір полу столбик тоқимыз, крючокқа жіптерліп алып, надан өткізіп, крючокты үшіп, үшеуін бірдей өткіземіз жұмыс жіптен. Енді 9 столбик без накида тоқимыз мына жерге дейін. 9
Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Енді мына жақтағы бесеуге бағанағы мынандай қылып бір петляға екі столбик с накидом тоқимыз бірінші. Міне, бір петляға. Біреу, сол петляға тағы да екеу. Келесіге, тағы да екеу бір петляға столбик без накида. Осындайдан бесеу. Екеуін тоқыдық. Үшіншісі. Төртіншісі. Бір петляға екі столбик без накида. Ал бесіншісі. Бізде екінші қатар аяқталды. Мына жердегі бағана көтеріп алған бір воздушный петляны тауып, крючокты екеуінен бірдей өткізіп, жұмыс жіпті шығарып аламыз да, мына жақтағы жіптен өткіземіз. Міне, бізде бұл екінші қатар аяқталды табанымыздың. Міне, осылай болып шықты. Енді үшінші қатарға өту үшін үш воздушный петля көтереміз. Бір, екі, үш. 17 столбик с накидом тоқимыз мына жерге дейін. Бағанағы көбейткен жерімізге дейін 17 столбик с накидом. Міне. Мынадан кейін сразу қатарына. 1 2 3 осылай 17 тоқимыз. Міне 17-шісі. Енді мына жерде біз 6-ны 12 қып көбейттік. Енді осы бізде 18 болып көбею керек. Ол үшін бір петляға 2 столбик с накидом тоқимыз. Біріншісі сол петляға 2-ші столбик с накидом. Келесіне бір петляға бір ғана столбик с накидом тоқимыз. Келесіге 2-еу тоқимыз бір петляға. Біріншісі, екіншісі. Келесіне біреу тоқимыз. Осылайша, екеу, біреу, екеу, біреу етіп, чередовать етіп тоқып шығамыз. Бізде на 12 петлямыз 18 болу керек. Міне. Мына жерден бастадық. 1, 2, 3. 1 петляға. 2 столбик с накидом. Келесіне 1-еу. Келесіне 2 столбик с накидом. Келесіне 1-еу. Енді тағы бір рет осындай ап тоқимыз. 1 петляға 2 столбик с накидом. Келесі петляға 1 столбик с накидом. Бізде міне әдемі круг болып осылай қарай өттік. Енді мына жаққа дейін біз 17 столбик с накидом тоқимыз. Мына бұрышына жеткенге дейін. 1-еу. 2-еу. Міне біз 17-сіне келдік. Енді мына жақтағы петляларға бір петляға 2-еу, 2 столбик с накидом. Бір петляға 1-еу столбик с накидом. Осылайынан тоқып шығамыз бағанағы мына жердегідей қылып. Келесі екіншісі. Бір петляға 2 столбик с накидом. Бір петляға 1-еу.
келесі. Екеу, бір петля ағам. Келесі біреу, бір петля ағам. Осылайынан жалғастырамыз. Соңғысы бір петляға екі столбик сынақ. Бізде мен үшінші қатар аяқталды. Бағана ең бірінші үш воздушный петля көтерген біз. Соның ең үшіншісі жоғар жағындағысына крючокты кіргізіп, жұмыс шіпті шығарып, мына жақтан да бірден өткіземіз. Міне бізде үшінші қатар аяқталды. Бізде осындай подошва шықты дайын. Он бір жарым сантиметр. Енді біз табанымызды тоқып біттірдік. Келесі енді табанымызды жоғары қарай осындай қылып 6 қатармен столбик без накидамен көтеретін боламыз. Ол үшін бір воздушный петля көтереміз. Міне, мына жерде қарасаңыздар. Бір, екі петля тұр. Осының тек қана біреуінен ғана аламыз. Өзіңіз жақтағы емес, мына қол жағыңыздағы бір ғана петлядан алып, столбик без накида айналдыра тоқып шығамыз. Міне, қараңыз. Мына жерде сізде екі петля, екеуінен былай бірден алмаймыз, тек қана біреуінен ғана алып, столбик без накида айналдырып тоқып шығамыз. Бұл жерде уже санаудың қажеті жоқ. Тек қана бір ғана петлядан алып, не былай. Столбик без накида тоқып шығамыз. Мен аяқтайын деп қалдым. Соңғы столбик без накидалар тоқып жатырмын. Бірінші қатар. Міне, бағанағы ең бірінші көтеріп алған воздушный петляға кіргізіп, екеуіне бірдей. Жұмыс шіпті шығарып аласыз да, мына жақтан өткізесіз. Міне, бірінші столбик без накида қатарым аяқталды. Мен бұл жерде еш жерде петля қосқан жоқпын, тек қана айналдыра әр петляға бір-бір столбик без накида тоқып шықтым. Осындайдан біз 6-ау тоқуымыз керек, мен андай болу үшін. Әр қатарға өткен сайын бір воздушный петля көтереміз. Енді бұл жерде жаңа біз бір ғана петлядан алдық қой, мынандай қылып. Бұл жерде екеуінен бірдей өткізіп, міне. Екі петлядан бірдей өткізіп, столбик без накида тоқып шығамыз. Қарап тұрсаңыздар, бір, екі болады. Бағана біріншісін тоқыған кезде тек қана мынандай біреуінен ғана тоқыған, біз енді екеуінен бірдей крючокты кіргізіп алып тоқитын боламыз. Осылай айналдырып 6 қатар тоқитын боламыз. Мына бірінші қатар тоқыдық. Екінші қатар тоқып жатырмын. Әр қатарға өткен сайын бір воздушный петлямен көтересіздер. Қатар аяқталған кезде сол воздушный петлямен соединительный петля жасап біріктіресіздер. Алтыншы қатарда кездескенше. Міне, мен алтыншы қатардың соңғы петляларын қалды тоқып бітіруіме. Столбик без накида тоқылып жатыр. 6 қатар бойы столбик без накида тоқылды. Міне, ең соңғы қатарды біріктірдім. Тағы бір воздушный петля көтересіз де, жіпті мына жағынан қиып тастайсыз. Бізде табанның несі дайын болды. Е, осындай болады. Енді келесі де біз мынау қара жолақ пен жасыл жолағын, сосын кейін мынандай әдемі шетін тоқитын боламыз. Сонымен бізде табан толықтай аяқталады.
қаражытты алып, не, на бізде бағана біткен жеріміз. На жерлерден крючокты кіргізіп, на екі петлядан бір деймені өткізіп, на қаражытты тартып шығарамыз. Не, қатты емес, кішкене ғана шығардық. Наяқта бізде жұмыс шып, на қысқа жіпті былайынан ұстап тұрамыз да. Келесі петляға на жерден крючокты кіргіземіз. Не, сөйтіп, на артқы жақтағы, на жақтағы қара жіпті крючокқа іліп алып, осы бірдей шығарамыз. Қара жіптен де, на жақтағы жаңағы өткізген жерімізден де. Қазір анықтап көрсетем. Не, келесі петляға кіргіземіз крючокты. Қара жіп крючокта тұрады. На жақтағы жұмыс жіпті крючокқа осылайынан ораймыз да, бірден екеуінен бірдей шығарамыз. Не, келесі мұны кіргіздік, на жақтан іліп алып, екеуінен бірдей шығардық. Келесіге кіргіздік, екеуінен бірдей тартып шығарамыз. Осылай жалғастыра береміз, айналдыра. Жұмыс жібіңіз мына жақта тұрады. Әне, ішінде тұрады ғой жұмыс жіп. Мына жақтан сыртынан кіргізесіздер, ішінен шығарып аласыз. Әр петлядан. Осылай аяғына дейін айналдырып, тоқып шығасына жерге келгенге дейін. Не, біз аяқтайын деп қалдық. Тағы бір көрсетейін. Екеуінен бірдей өткізіп, мына жақтағы қара жіпті шығаратын боламыз. Не, соңғы петля, мына бірінші қара жіпті тоқыған жерімізде қайтадан крючокты кіргізіп, қайтадан шығаратын боламыз. Енді мен үстіп тартып шығардық жіпті. Мына жағынан кесіп тастаймыз. Былайынан тартып шығарамыз. Бұны ішке қарай кіргізуге, мына жақтан крючок кіргізіп, былайынан тартып аламыз. Қазір мынандай жіптердің бәрін мына жақтарға қарай тығып тастайтын боламыз. Енді бізде келесі кезекте мынау жасыл жолақ. Ол үшін біз міне, ерде қараңыздар. 1, 2, 3-ші жіппен 4-ші жіптің ортасынан өткізгем. Жасыл жіпті шығарамыз. Тура бағана қара жолақты тоқығандай қылып тоқып шығамыз. Бұл айналдыра тоқымаймыз, тек қана мына жеріне дейін. Міне. Мынау сияқты қылып, былайынан мына жаққа дейін. Алдыға қарай тоқмаймыз. Әр петляға кіргізіп, аяқтағы жұмыс жібімізді шығарып отырамыз. Кіргізіңіз, аяқтағы жұмыс жібімін крючокқа іліп аласыз да, айналдыра шығарасыз. Міне, екінші жағына келдім. Екі жағын бірдей қылып алу үшін мен осылайынан біріктіреміз. Крючокты былай салып көрсеңіз, міне, тура сол тесіктен шығып тұр. Енді мына жіпті кішкене тартыңқырап, мына жақтан кесіп тастаймыз. Мынаны былай шығарамыз да, тура осы мына тоқылған жердегі крючокты ішке қарай тартамыз жіпті. Енді мына жіптерді бізге жасыру керек. Біріншісі екіншісіне алып, осылай крючокты кіргізіп, мына жақтан
Бір рет. Байлағандай олас. И мына жерлерден өткізіп өткізіп жібереміз жіптердің арасынан. Шығып кетпейді сонда. Осылай тығып-тығып тастаймыз. На жіптерді де, наны да барлығын осылай жасырамыз. Енді біз табанның мына жағын тоқып, мына шет жағын тоқып көрсететін боламын қазір. Бұл бізде рачи шак деп аталады. Не, әдемі бұйраланып тұрады осылайынан. Табанымызды осылай аламыз, өзімізге қаратып. Ақ жіпті алып, бағанағы бірінші нау столбик безнакеде тоқығанда біз бір ғана петлядан алған едік қой, соның бір петлясы осында қалады міне. Содан крючокты өткіземіз. Жақтан шығарып. Ал қысқа жіпті мына жаққа қарай жібереміз. Қазір тоқыма барысында бірге тоқып кететіндей қылып. Енді міне тартып шығарып алдық қой бір петля. Бір воздушный петля аламыз. Енді былай қарай емес, керісінше тоқимыз артқа қарай. Былайынан мына жақтағы бірінші петляға кіргіземіз. Кіргізіп шығарып, мына жақтан мынау жұмыс жібімізді тартып шығарамыз. Бізде крючокта міне екі петля, екеуінен бірдей өткіземіз. Тағы да крючокты осылайынан бұрап, мына жаққа қарай кіргізіп, мына жұмыс жібімізді тартып шығарамыз. Бірге. Рачи шак деп аталады. Крючокты былайынан кіргізіп, анағы бір-бір петляға жіпті тартып шығарамыз осылай. Келесі. Осылайынан кедайдың жиегін тоқып шығамыз мына жиекті. Мына жерде бәрі көрініп тұр петлялар. Мынандай болып шығады. Міне, рачи шактың соңғы жағына кеп қалдық. Міне, бітіретін жері мына жер. Қайтадан бір рет көрсетіп жіберейін. Крючок осылай мына жіпте ілініп тұрады. Петляға кіргізіп, жұмыс жіпті тартып шығарамыз. Екеуін бірдей тоқимыз. Крючокты осылайынан бұрап, жағына қарай кіргізіп, осылайынан шығаратын боламыз. Соңғысы. Мына жерге тағы біреу тоқып. Біріктіргенде мына жақтан екі петляға іліп аламыз крючокты. Мынаны осыдан шығарамыз. Бір воздушный петля көтеріп, жіпті қиып аламыз да. Мына жақты тартып шығарамыз. Енді бұны жасыру үшін мына жақтан іш жағынан крючокты кіргізіп, тура осының тұсынан
Наны ішке қарай тартып аламыз. Бағанағы мына жіптерді жасырғандай қылып, бұны да солай жасырамыз. Осымен біздің кедіміздің бірінші сабағы аяқталды. Назар аударып қарағандарыңызға көп рахмет. Келесі сабақта біз кедідің осы жағымен, арт жағымен алдыңғы жағын тоқып, тіл шегін тоқып үйренетін боламыз. Менің видеом ұнаса, лайк басып, комментария жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.